Эфирде Республикалык радиодун угай бөлүгүм. Күн жакшы болсун байлы юлдаштар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз темирди кызган убакытта согуп кал деп аталган биздин радио берүүбүздө. Муса Курманалиев Совет Ноғай әдәбиятының негізін салушыларын бірісі болады. Оның 1931 жылда Москвада латин графикасында балалар үшін заман айырлары, 1934 жылда Махачкалада тақпақлы юмақылар балаларға деп язылған кітаплары дүния көргенлер. Көп йыллар бұ оның басқа кітаплары белгіліксіз санында тұрғанлар. Әлігі заманда оларды латин графикасының кириллица көш Шырып Ноғай халқын оның асалбалығымен таныстырмаға үміт етілінеді. Муса Курманалиевтің шығармаларының мәнесі икон, ем олар Ноғайдың аң байлығына белсінді қосын боладылар. Әселі болса бәйлі юлдасылар Муса Курманалиевтің тақпақлы юмақлар деген ятлауларын тыңлап қарияңыз. Менде айван бар ма екен? Пайдалы аряғыннан, түрлі кимлер бола, үстіндегі юнімнен, меннен басқа айванның құйрығында болмас май, етлерімен етімдей дәмлі болмайды олай. Ястеріміз елтірден сайлам бүркілер болаттаған, естілісінен тон еттегі суықтан сақлайтаған. Қой, мүйізлерім бек айдар. Айрым біткен бұтақтай, сақалымға қарасаң, 70 ясында қарттай, шоршып, қарғы бойнауым, 15 ясында ястай, етім дәмлі ашауға, майым бүрекке тастай, айлақты бек сүйемен, биік ерде үрмеге, сыйырдай болып, әр уақыт әзірмен сүт бермеге. Ешкілер. Құйрығым қыздың шашындай, көзім отлық тастай, құлағым қамыс япырақтай, елпілдеп ялым шашақтай. Яраймын әрбір іске, тенгелмес шалт юрске, түйе өгіз басқалар, шалт юрмей мендей олар. Ама бұлар да мендей, қайда да ауыр юк елтте, тағы да көп менде олай, түрлі үнірлер басқалай. Ат. Еш бір айван пайдалы менде болып табылмас. Айванлардың көбісі бермей менде түрлі аз. Ірімшігім, пыслағым, қаймағым, эмайман сүт. Ашамаға яғымлы сүйсен қайды аслар ет. Үй айваны қайсымызды. Әдемге пайдалы зат, артық пайда көруге таза сақла яқшы ашат. Сыйыр. Бәлиулыслар сөйлетіңлаңыз Мағарби Сейітовтің ат үстінде өскөміз деген ятлауын. Қызыл тоғай төсінде атарады баққамыз, үнім меннен мен бірге ат үстінде өскөміз. Ертең сайын ем салсақ, түйседі қошқарлар, тоғай бетке қарасан көшеділер туарлар. Есіңде ме қайтып біз ауылға қашқан едік, ел бойынша шабысып атларды баққан едік. Озған қой шеретімде бек қинады қойларым. Пішенлікке кіргенде шығара алмай еладым. Ер елекілі күн төсті, ерлаған Аман көп ерлар, іссі янға бүгінде озған сол бала еллар. Кричат им азартные чибиты. Еле
шелыз да пыяден горец. Сердце души мило от волнения. Возразить и сказать, ну что смогу, это болезнь назад и традиция. Эхами создавались вакадавы, наша сила гордые вакадавы. Добродушные, серьезные они, смелые, здоровые красавчики. Вакадавы, кавказские вакадавы, смелые, здоровые красавчики. Айда, айда, кричат мужчины, кричат им азартные чибиты. Бәлі үлдасылар сөйлі тыңлаңыз Асан Наймановтың Қанғыла ауылынан Олы аталық қауғасының белсіліне қатынасушысы Солтанбек Наурузовтың ақында язған қабарын. Ноғай аналар өстірген егіт ясыларды, мұлаған қыралдасыларымыздай болып, қауғадың отлы елларында дұшпанман егітлерші соғысқандар. Сондайлардың бірісі Қоңсы Ставрополь крайының Минералобуд районындағы Қанғыла ауылының есілі яшаушысы Солтанбек Наурузов болады. Қауғадан алдыңғы елларда Солтанбек Наурузовтың әйелі де язалауға ұшыраған, ем туған үскен жерлерінен алыстағы Қазақстанға айдалған. Кішкейінен алып, ашлықты да, яланлашлықты да, бастан атқарған ясы үйкен көрген қиындықларын ақында сөреде көмек ойы болсап ескереді. Қауға басланмай тұрып, 1933 жылда совет әдемлері көплеген қиындықларды басларынан атқарғандар. Айтуының себебі сол, совет елларында қолайлы болған сансыз әйелдер язалауға ұшырағандар. Оларды вагонларға тиеп, Сибирге, Қазақстанға айдағандар. Онда еткеші, көп әдемдер түрлі маразлар мана орып, елда өлгіндер, олардың леслерін көмей, терезе есіктен таслап барғандар. Сонда елде сау қалмаға бе қиын еді. Сүргінге жіберілгендердің ішінде бізім әйелде болған.
Bizim elimizde Kazakstan'nın Karganin oblastının Asakar rayonunun 11-ci poselogına yerleştirgenler. Ataman anamda ükkün ayel bolgan, olar 5 baladı karaganlar, dep eskeredi so yıllardı Soltanbek Nauruzov. Biz sol zamanda hali de kişkey balalar edik. Kazakstan'da yaşağımızda mektepke bargaman, 7 klasta okup kutulgaman, aşlık yılları ediler. Esapsız bek ağır zamanlar boldular. Üstümüzge kiymege kiyim tappagan künlerimizde köp boldular. Esimde menim üstümde tek köylegim bar edi. Balalar dersten peremenaga çıkkanda mekteptin azbarında olarman birge oynaymın. Derske girseler mekteptin tögöreginde aylanıp yüremin. Şıksalar tağı da oynaymız. Üstüme kiygende istanım yok edim. Bir kere terezeden korup okutuşu meni deriske kırgistek boldı. Men uyaldım. Tamamında okutuşu meni zorman deriske kırgistek em soñu partaga oturttı. Ertende kelersin dep aittı. Ertengisi kün kelgenimde okutuşu mağa keten şuvaldan tigilgen ıstandı uzattı. Men zavuklanıp onu kiyip deriske kirdim. Em okup basladım. Son kavga baslandı. Мен сол заманда тек 7-ші класқа баратаған едім. Мақтанып айтпаймын, игі белгілерге оқитаған едім. Әр шерік сайын мақтаулар алатаған едім. 5-ші, 6-ші, 7-ші класларда бізге немец тілін үйретіп таған еділер. Мен немец тілінен тек 5-тілге оқитаған едім. Біз балалар соңғылықта 1941 жылда қауға басланған заманда мектепті таслап, қауғаға кеткен үйкен ағаларымыздың, аталарымыздың орларына колхозда құлық еттік. Оқуды бардырмаға амалымыз болмады. Атам кішкей бебем, ем қарындасым ашлық болған жылда Қазақстанда топырақ болдылар. Мен, ем екі үйкен ағам анабыздан қалдық. Қауға басланғанда екі ағам да дұшпанға қарсы соғысқа кеттілер. Өкінішке олардың екеуі де қауғадан үйге қайтпағандар. Мен анаммен жалғыз қалып, колхоз құлықларын бітірмеге ярдамластым. Артын сыра 1943 жылда қолымға повестка сылатып, мені де фронтқа жіберділер. Сол заманда яшарлық юртта ерлерді бармақпен санамаға болақ еді. Басларына тастар киген қысқа аяқлы аналар беллерін қатып буып, колхозда ерлердің құлықларын етіп жүрділер. Үйгіз егіп, ер айдадылар, пішен шадылар, маллар қарадылар. Сондай қиын әлдерде әйел асырадылар, балалар өстірділер. Кешесі күндіз демей, фронттағы ян досларына, ұлларына, күйеулеріне шонтықлар, үн ұйқылар тігіп тұрдылар. Анамның екі табадың арасында пісіріп маға еверген жұмсақ елі өтпеклері атықлары сөреде менім таңлайымда тұрадылар, дейді сақаман. Қауға басланған заманда Солтанбек әлі де 17 ясына толмаған еді. Бәрі де ерлер де болып, ол қауға ерлік борышын толтыруға кетті. Бізді яс әдемлерді түрлі вагондарға тиеп, Ақмола қаласына кеттілер. Сөйлеу ол белгілі, ем айтулы Астана қаласы. Онда еткенде басқа вагонларға отыртып еберділер. Турасын айтсам, қайда баратағанымызды өзімізді білмей таған едік. Бір кешедің ортасында Орлов курс бүгідегіне келіп еттік. Мұнда қаты соғыста баратаған еділер. Ер-ерде атулылар, қара ердің өзі де янатаған еді. Біз болсақ әлі де бір затқа да үйренген жоқпыз. Түбекті қайтып істеуімізді де білмейміз. Алтайдың ішінде үйренулерді өттік. Соң офицер келіп, 12 адамды ағашлықтың ішімен басқа жерде орналасқан дивизияның штабына әкетті. Солардың ішінде мен де бармын. Онда бір блиндаж құрылған еді. Сонда яны үйренулерді бардырдық. Ызында солыплы разведчиктер бізге тілді еткермеге борыш берділер. Еберектен алын бізге қайды елман бармаға, ен дұшпанлардың қайтып қоршан олмаға керегін үйреттілер. Сөйтіп біз бірінші кере тілді дивизиямыздың штабына еткердік. Ол бізге үйкен сынау болды. Тілді екінші кереде алып келдік. Үшінші кере еткермеге өзіміз кеттік, деп қызықлы хабарлайды Солтанбек ағай болған затлардың ақында.
Ол зат башшылыкпан сезилмей калмады. Эм кең яурынлы, бойлы сылны жигит аскершиди көп жерлерге операцияларга алып бардылар. Сакаманның беркитүгүнчө бир кере оларды душпанлардын тылына акеттилер. Қарты соғысларда взводтың командирі қателістен өлгінде генералдың алған бұйрығыман Сұлтанбекті взводтың командирі етіп беркіттілер. Сол заманда тілді еткеру үшін 1943 жылда оға ұлаталық қауғасының екінші дережелі орденін бергендер. Ердесіміздің егітлігіне етілген бірінші сыйы оны тағы да яңы бәтірліклерге дәурендірді. Сол оқ елдің қыс айларының бірісінде оның етекшілейтаған взводына үйкон тілді еткермеге тапшырылды. Өзлері түзген генералы план бойынша Сұлтанбек Наурызов досларымен бірге үстілеріне немец киімдерін киіп, қолларына немец түбіклерін ұслап, дұшпанның тылына барғандар. Сұлтанбек немец тілін әру білгеннен себеплен, тенгілермен бірге олардың тылына еңіл өтіп, немец генералын бір қайғысыз алып шыққан. Болған үшін генерал ярым шақырым ер барғанан соң ер алмай тоқталады. Тілді өлтіру разведчиктерге пайда бермейді. Сол себепле де олар оны байлап, сүйреп әкеткендер. Сондай яна ямыслықты, шынтып әтірлікті көрсеткен үшін Сұлтанбек Наурызов 1943 жылда Богдан Хмельницкийдің орденімен сауғаланған. Дайым қауғаның отлы сыдыраларында болған Ноғаяз көплеген операцияларда белсіні қатнасып, шынты егітлікті көрсеткен. Айтпаға 1944 жылда Белоруссияды, Прибалтикады, 1945 жылдың 1 майында Күнтуар Пруссияның Кенисберг қаласын дұшпанлардан босатуды белсіні қатнасқан. 9 майда Ұлы Еңгудің күнін Керу Кореяға бара жатып, жолда Белоруссияның темір жол станцияларының бірісінде жолыққан. Сүйтіп көкке мылтықларды атып, бірі-бірлерін құшақылап, совет әскершілері еңді белгіленіндер. Артынсыра бір айының ішінде Японияның Мугден, Янзей, Ерен қалаларын алуда орташылық еткен. Сұлтанбек Мұсаевич Наурызов Ұлы Аталық қауғасының белсіні қатнасушысы болған. Ұлы Аталық қауғасының екінші, үшінші дережелі орденлері, егітлік үшін медаль, даңқлықтың екінші, үшінші дережелі орденлері, Германиядың еңу үшін, Японияды еңу үшін, Белоруссияды босату үшін әм көплеген мерекелі медальдер сөреде ветеранның омырауын ярасқылайды. Сталиннің тапшырған бұйрығымен келісті, біз совет әскершілері қауға құтылған соң 2 жыл 8 айдың бойында Китайдың әскершілеріне қауғада қайды қоршануларды етпеге керегін, ала садақларын қайтып құланмаға керегін үйреткеніз. Ондан соң да 5 жылдың бойында бізді өз елдерімізге вермей тұрдылар. Ұлы Аталық қауғасынан соң совет әскеріне шақыру болмағанынан себепле 5 жылды біз қызмет қылдық. Үйге бізді тек 1950 жылда жіберділер. Қазақстандағы үйдің есігін мен тек 1950 жылдың апрель айында ашып кірдім. Сол заманда мен 25 жасында едім. Артынсыра 1966 жылда ата юртыма Қанғылы ауылына қайттым. Бәлі ұлдастар, сөйлесіз тыңладыңыз, Асан Аймановтың Қанғылы ауылынан Ұлы Аталық қауғасының белсіні қатнасушысы Сұлтанбек Наурызовтың ақында жазған хабарын. Yok,
batayılar At mümleyen erkekte Kim körgenler noğaylar Atsız noğay kanatsız Dib aytılgan burundan Noğayımda sol söz bar Atalardan kalıngan Arımas arğamak Dinmezde batpas Boslay er noğay Hınan bosatpas Arımas arğamak Көп заманлар ойнаткан Сосы күнге дейінде Қаты аттын ойтпаған Қайдай көшлі яуыда Оннан қорпай болмаған Соқылдатып соққанда Янын алмай қалмаған Арымас, арғымақ Деңізде батпас Босылай, ерноғай Қынын босатпас Арымас, арғымақ Dengizde batpas Boslay Ernoğay Kanan bosatpas Kanan bosatpas Armas argamak Dengizde batpas Boslay Ernoğay Kanan bosatpas Bəli yoldaşlar, söylə tınlağınız Bizim belgili şairimiz Mağamet Utemisov'nın bir eki yatlauların Yurt Nasip izlep qıdırmağa dünyada Atlanğanlar uzaq yolga tamaşa Qaytadılar atana yurtına Yat elinde kün tuadı basqaşa Ata yurtın taslap ketseng dağılğan Eş sağınmay bolmayaqsın mekandı Esten taymas bol sen qaysı şağında Koz aldına turar tandırı yıltanı Yürülesip koşedler ızına Izleydiler uyaların kusılardı Bari yanğı ısı tuğan yaqlar Sağınadı yurttı kaysı insandı. Katı yeller esti keru yağından Şaynap sirkı bauda bolğan terekti Yapraklar uşadlar avada Künnün közü yılıtpaydı yürekti. Suqlanamın tabiattın küşüne Yerde bolğan bəri zattı sargaytı Yerdin nurun türlendirip Özünşi sıpat şıray eş kaldırmay kartaytı. Ak terekten olpa uşkan şağınday Yeğil tüsüp yer üstüne kar yavar Yüz yasına kelgen kartın şaşınday Бар затта төгеректе ағарар. Сұқланамын табиаттың күшіне. Ерде болған бар затты сарғайтты. Меннен бір ел тартып алып өзіне. Мені тағы бір ясымға қартайтты. Бәлі ұласар соңман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.